Ассаламу алейкум, ардақтағай неферде бірінші қарағанды телеарнасын ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күнін айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қарағанды облысы мемлекеттік жеке меншік әріптестік аясындағы жобаларды жүзеге асыру көрсеткіші бойынша елімізде екінші орында. Бұл аймағымыздағы кәсіпкерлер мен облыс әкімінің орынбасары Алмас Айдаровтың қатысуымен өткен жиын барысында белгілі болды. Роболенд 2018. Дәл осындай атаумен шаһарымызда дәстүрлі робототехникалардың фестивалі өтті. Халықаралық деңгейде ұйымдастырылған заманауи байқауға елімізбен қоса алыс жақын шетелдерден 800-ге жуық команда қатысты. Спасск оқу-жаттығу полигонында снайперлік батальон деп аталатын республикалық жарыс өтті. Онда жауынгерлер әртүрлі қарудан оқ атып, мергендік шеберліктерін сынады. Қарағанды облысы мемлекеттік жеке меншік әріптестік аясындағы жобаларды жүзеге асыру көрсеткіші бойынша елімізде екінші орында. Бұл аймағымызда кәсіпкерлер мен облыс әкімінің орынбасары Алмас Айдаровтың қатысуымен өткен жиын барысында белгілі болды. Отырыстың басты мақсаты мемлекеттік жеке меншік әріптестік аясындағы жобаларды талқылау. Өткен жылы мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында 21 жоба жүзеге асқан болатын. Оның ішінде 17-сі денсаулық сақтау саласына қатысты болса, ал 4 жоба мектепке дейінгі мекемелерге бағытталды. Бүгінгі таңда осы жобалардың барлығы тұрақты жұмыс істеп тұр. Бұл жобаларға 7 миллиард теңге бөлінді. Ал биылғы жылы жергілікті билік тағы 9 жоба бойынша кәсіпкерлермен келісімшарт жасасып жатыр. Олардың құны 2 миллиард теңгеден астам қаражатты құрайды. В закон о государственно-частном партнерстве были внесены ряд изменений и поправок. Биылғы жылы мемлекеттік жекеменшік әріптестік заңнамасына бірқатар өзгерістер енгізілетін болады. Мұндай өзгерістің басты мақсаты кәсіпкерлерге тиімді жолдар туғызып, алдын ала жасалатын процестерді жеңілдету. Олар ауқымды жобалар жүзеге асыру үшін бұрынғыдай көп уақыт жоғалтпай, аз уақыттың ішінде келісім алу болып табылады. Сонымен қатар тұтыну кепілі 13 жыл. Бұл дегеніміз тұрақтылық қамтамасыз етіледі. Жиын барысында мемлекет тарапынан тұтыну кепілі болатындығын атап өтті. Ұсынылған жобаларды әзірлеу мен шарттарды сараптауға жоспарлау мерзімі қысқарғандығын да ескеріп кетті. Мұның бәрі бірлескен жобаларды жүзеге асыруда кәсіпкерге қолайлы жағдай туғызуы тиіс. Айта кету керек, бұл жолғы жобалардың ерекшелігі ол тек білім мен денсаулық саласына ғана емес, спорт, ауыл шаруашылығы, мәдениет және өндіріс салаларында қамтыды. Қазіргі таңда біздің серіктестік ол көбінесе оқу және денсаулық сақтау саласында болса, бізге таңда енді мақсатымыз басқа да салаларда нығайту. Ол спорт саласы, жаңағы көлік жүру саласы, жолдарды салу саласы және құрылыс саласында. Осы жобаларды бүгін біз көрсетеміз. Сонымен қатар жиын барысында мемлекеттік мекемелердің басшылары бір қатар жобаларды ұсынды. Мәселен, Қарағанды облысының білім басқармасы көптеген жобаларды таныстырды. Оның ішінде бейнекамера орнатуға, қаланы абаттандыруға және жатақхана салуға ынталы бизнес өкілдерде көп көрінеді. Білім саласы бойынша Қарағанды облысында 17-ші жылы жекеменшік әріптестік негізі бойынша 4 жоба жүзеге асырылды. Олар енді қазір атап айтып керек жоқ деп ойлаймын, өйткені ол жобалар қазір бізде жұмыс барысында жүріп жатыр. Сонымен қатар қазір қол қою деңгейінде тұрған 2 жоба бар, және 8 жобамен біз жұмыс жасап жатырмыз. Кәсіпкерлерге барлығы әртүрлі салаларда 50-ден астам жоба ұсынылды. Жоғарыда аталған білім беру және денсаулық сақтаудан басқа тұрғын үй коммуналды шаруашылық, автомобиль жолдары, мәдениет, спорт, ауыл шаруашылығы саласында жобалар да бар. Кездесуде мемлекеттік жекеменшік серіктестік аясында жүзеге асатын жобалардың кедергісіз іске асырылуы ғана емес, сондай-ақ 10 жыл ішінде кәсіпкерлердің тұрақты табысы екендігін атап өтті. Аяжан Ералықызы, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал шаһарымызда кезекті рет азаматтық бастамалар күні өтті. Рухани жаңғыру бағдарламасын жүзеге асыру мақсатында өткізілген шара осымен екінші мәрте ұйымдастырылып отыр. Айта кету керек, өткен жылы ұсынылған 471 жобаның 169-ы жүзеге асырылған. Ал бүгінгі жиынға әр саланың мамандарымен қатар қала әкімдігінің өкілдері де атсалысты. Бүгінгі жиында өз жобаларын ұсынуға келгендердің қатары аз емес.
Нұрлан Қалтайып Абадан спорт клубының басшысы. Оның ұсынған жобасы аталған клубтың жағдайын одан әрі жақсартып, болашақта аралас жекпе-жектен әлемдік деңгейде жарыс өткізу. Сондай-ақ жас балаларды тәрбиелейтін мектеп ашу екен. Осындай жағдайларға әкімдік өкілдері қолдау көрсетсін деп өтініш білдірді. Бұған дейін Нұрлан Мырза өз күшімен Қарқаралы ауданына қарасты Қоянды елді мекенде балалар үйін ашып, сонымен қатар жас бүлдіршіндерге арналған ойын алаңында салған көрінеді. 15 жылға жуыр спорт саласында жұмыс істеп жатырмыз. Осы 3 жыл болды Абадан Fighting Champions деген клуб баштық. Сонда бүгінгі күні 200 адамнан көп дей жас өспірімдер, балалар дайындалады. Осы былтыр Абадан Fighting Champions деген промоушен аштық. Промоушен деген ол үлкен тұжырым, халықаралық осы өзіміздің жаңағы бастамамызды осы программамен ары қарай жалғастырамыз деген оймен келдім. Бұның ары қарай жалғасы жаңағы балалар үйінен балалар тәрбиелеу жаңа спортқа бізге тегін дайындалатындай. Бұл шара биылғы жылы екінші мәрте өткізіліп отыр. Бұл жерде сарапшылар барлық келген қала тұрғындарының өтініштерін қарап, қаншалықты қажет екендігін анықтайды. Егер де ұсынылған жоба нақты әрі тиімді болса, тиісінше қолдау көрсетіледі. Мамандардың айтуынша, қаламызда белсенді азаматтар жетерлік. Жоғарыда аталып кеткендей, былтырғы жылы 471 жобаның 169-ы жүзеге асырылған екен. Оның басым бөлігін жеке кәсіпкерлер өз қаражаттарына іске қосқан. Биыл азаматтық бастамалар күні екінші мәрте ұйымдастырылып отыр. Бұл шараның тиімді жағы жеке кәсіпкер болсын, немесе жай қала тұрғыны болсын, осы жерге келіп өз ұсыныстарын айтып, өз ойларын білдіре алады. Әрине, біз тиісінше қолдау көрсетеміз. Бұның барлығы рухани жаңғыру бағдарламасын жүзеге асыру мақсатында жасалынып жатқан жұмыстар. Акция аясында белгілі болғандай, биыл шаһарымызда көптеген аудандарда әртүрлі кешендер ашылатын болады. Мәселен, ағымдағы жылдың маусым айында Күнгей ауданында балалар мен жеткіншектерге арналған сауықтыру орталығы жұмысын бастамақ. Бұл жоба әкімшіліктің қолдауымен жүзеге асырылып отыр. Сол себепті күндізгі уақытта балалар тегін орталықтың қызметін пайдалана алады дейді мамандар. Сонымен қатар сарапшылардың сөзіне сенсек, биылғы жылы бұдан да басқа ауқымды ұсыныстар жүзеге асырылады екен. Айдар Дәуренұлы, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Балқаш қаласының құтқарушылары жоғалып кеткен балықшыны тапты. Томар, Корс аралдарына мотоциклмен балық аулауға шыққан азаматтың хабар ошақсыз кеткендігі туралы хабарлама түскен. Өзен айдындарындағы іздестіру жұмыстарын жүргізу үшін Қарағанды облысы жедел құтқару жасағының бөлімшелерінің күші бағытталды. Екі күнге созылған іздестіру жұмыстары барысында құтқарушылар 159 шаршы метр жер тексеріп шықты. Балықшы 29 наурыз күні Корс мүйісінің маңында қыстақтан табылған. Айтуынша оның мотоциклі су астына батып кетіп, өзі қараусыз қалған қыстаққа жеткен. Балықшыға алғашқы дәрігерлік көмек қажет болмады. Төтеншеліктер көктемгі мұз жаяу жүргіншілер мен көлік құралдары үшін қауіпті екендігін ескертеді. Сол себепті де түнде балық аулауға және аңшылыққа жол берілмейді. Іздестіру құтқару жұмыстары 28 және 29 наурыз күндері өткізілді. Барлығы іздеу жұмыстарының көлемі 150 шаршы километрден асты. 29 наурызда сағат 11:30-да жоғалған ер адам табылды. Оның мотоциклі мұздың астына құлап, ол қыстаққа өзі барып жеткен екен. Медициналық көмекте мұқтаж болған жоқ. Қазіргі мұз берік емес екен ескертеміз. Қазіргі кезде мұздың үстінде жүру қауіпті. Роболенд 2018. Дәл осындай атаумен шаһарымызда дәстүрлі робототехникалардың фестивалі өтті. Халықаралық деңгейде ұйымдастырылған заманауи байқауға елімізбен қоса алыс жақын шетелдерден 800-ге жуық команда қатысты. Цифрлық Қазақстан мемлекеттік бағдарламасы аясында өткізіліп отырған шараға Қарағанды облысының білім басқармасы және Сарыарқа дарыны аймақтық ғылыми практикалық оқу әдістемелік орталығы мұрындық болған. Ерекше фестиваль барысында арқа жұртшылығына роботтар бәсекесімен қатар технология әлеміндегі соңғы жаңалықтарды таныстырылды. Бұл күні жастар спорт кешенінің ішінде адамға қарағанда роботтардың саны едәуір көп болды. Мындаған Құлтемір иесінен пәрмен күтіп жарысқа сақадай сай тұр. Роботтардың атқаратын қызметтеріне қарай сан түрге бөлінеді. Бірі би билесе, бірі шахмат ойнайды. Тіпті аралап жүріп адам қолынан келмейтін ұсақ тек шаруаларды оңай атқаратын робот техникаларды да кездестіруге болады.
Мысалға, мына робот VX деп аталады. Осы 2018 жылы Мәскеуде өткен RoboFest байқауында 3-ші орын алып, Америка Құрама Штаттарына жолдама алған. Керекті құрал-жабдықтары Европа елінен әкелінсе де жезқазғандық мектеп оқушылары құрастырған. Бұның бар ерекшелігі 500-400 метрлік жерге 8 килограммға дейін жүктасып жүре алады. Қарағанды қаласындағы Нұрмақов атындағы мамандандырылған мектеп-интернатынан келген Алдияр жастайынан робот құрастырумен әуестенген екен. Бірнеше халықаралық байқауларға қатысып, бағында сынап үлгерген. Бүгінгі фестивальға адамдарға ұқсас робот жасап әкеліпті. Кәдімгі тірі жанның қимылын айнытпай салатын жасанды интеллекті жасау үшін 2 ай уақыт жұмсаған көрінеді. Алдияр жүлделі орындардан үмітті екенін де жасырмады. Осы роботтың аты Ховис деп аталады. Осы роботты біз өзіміз жинадық. Өзім комплектующийлер болды. И өзіміз жинап ұстадық. 16 моторы бар. Сол моторлар арқылы ол қозғалады. Әртүрлі программалар, мысалға, жүру, әлде билеу, әртүрлі билерді қойаламыз, мысалға, және де тасуды, и және де нәжеде пульта, бізде 1-2-3-4 кәдімдейді телевизорда сияқты қойылған. Осымен 4-ші мәрте арқа жерінде өткізіліп отырған фестиваль алғашында тек қала көлемінде ғана өткізіліп, 30-ға жуық команда, яғни 70 қатысушы қатысқан. Бірақ сұраныстардың көп болуына байланысты, 1-2 жылдың ішінде RoboLand халықаралық дәрежеге дейін жеткен. Биылғы роботтар бәсекесіне 800-ге жуық команда бақ сынасып жатыр. Олардың ішінде Польша, Қырғызстан, Ресей және еліміздің әр аймағынан келген үміткерлер бар. Аталмыш фестивальдің ашылу салтанатына Қазақстан Республикасы Білім ғылым министрлігінің өкілдері мен облыс басшылығы да арнайы қатысты. Жылдан жылға қатысушылардың саны артып келе жатқандығына мен өте қуаныштымын. Осы байқаудың қатысушыларына айтарым болашақ сендердің қолдарыңда. Цифрлық жүйе еліміздің барлық жерінде дамып келе жатыр деп мен сенімді айта аламын. Болашақта осы жасалған жұмыстар өз пайдасын тигізер деген ойдамын. Осындай фестивальға келіп, робототехникаға деген қызығушылықтарын білдіргендеріңіз үшін көп рахмет. Үміткерлерге тек сәттілік тілеймін. Фестиваль оқушылардың шығармашылық белсенділігін дамыту, инженерлік дағдыларын қалыптастыру мақсатында ұйымдастырылған. Байқауға төрелік ету үшін көрші Ресей және Грекиядан арнайы мамандар шақыртылған. Әділғазылар роботтарды құрастыру және бағдарламалау, техникалық пен инженерлік бағыттағы 32 санат бойынша үміткерлердің үздігін анықтайтын болады. Сондай-ақ шетелдік ұстаздар мектеп оқушылары мен студенттер үшін семинарлар мен шеберлік сыныптар өткізеді. Создают роботов из каких-то подручных материалов. Мен осы фестивальға төрелік ету үшін Ресей елінен арнайы келдім. Аз уақыт ішінде RoboLand-тың дәрежесі өсіп отыр. Оған әрине қуанамыз. Қатысушылар көбейген сайын бәсекелестікте арта түседі деп сенемін. RoboLand 2018 халықаралық робототехника фестивалі еліміз бен әлемнің түкпір-түкпірінен келген 800-ге жуық команданың басын қосып отыр. Қарағанды жерінде 2 күн бойы өтетін фестивальдің жеңімпаздары бағалы сыйлықтар мен марапатталып қана қоймай, дүниежүзілік байқауға жолдама алатын болады. Ажарқын Аспандиярқызы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың 3 ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Жемқорлыққа қарсы күш біріктіру мақсатында облысымыздың төтенше жағдайлар департаментінде мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Қарағанды облыстық департаментінің өкілдерімен кездесу өтті. Шара төтеншеліктердің жұмыс барысында сыбайлас жемқорлықтың алдын алу мақсатында арнайы ұйымдастырылды.
Біз сыбайлас жемқорлықпен күш біріктіре күресеміз. Дәл осындай үндеумен мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің облыстық департаменті өкілдері төтеншеліктермен кездесуінде түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Шара барысында сыбайластыққа қарсы теріс көзқарас қалыптастырудың маңызы басты назарға алынды. Департамент басқармасының бас маманы әкім Сақтапберген Кемерово қаласында орын алған қайғылы жағдайды да тілге тиек етті. Оның айтуынша, адамдардың жұмыла жасаған іс-әрекеттері қоғамдағы зұлымдықтардың тыйылуына зор ықпал жасайды. Жаңалықтардан көріп те жүрсіздер. Белгілі жерде өрт немесе апат болған жағдайда адамдар видео немесе суретке түсіріп желілерге таратады. Ол өте дұрыс. Себебі болып жатқан оқиғаларға адамдардың бей-жай қарамайды деген сөзі. Адам ол кез келген күресте негізгі ресурс болып саналады. Мұндай кездесудің өтуіне өзіндік себеп те бар. Еске сала кетсек, 2017 жылдың сәуір айында дәл осы төтенше жағдайлар департаменті басшысының бұрынғы орынбасары Вадим Магомадов өз қызметін асыра пайдаланды және 200 мың теңге көлемінде пара алды деп айыпталған. Бір айта кетерлігі, ол пара алу үстінде ұсталған болатын. Қазіргі уақытта Вадим Магомадов жазасын жалпы тәртіптегі колонияда өтеуде. Ерік Нарын, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахарымызға Ресей астанасындағы Кулибин орталығының басшысы Светлана Шиповская келді. Мәскеулік қонақ қарағандылық информатика пәнінің мұғалімдеріне жаңа технологиялардың, оның ішінде робот құрастыру әдістемесі бойынша шеберлік сабағын өткізді. Тәжірибе алмасу және біліктілік арттыруға бағытталған шараға ұстаздармен қатар жас инженерлер де жиналды. Методики должны были быть развивающими не только на бумаге. А во-вторых, мы должны были бы быть конкурентоспособными. Мәскеулік қонақ шеберлік сабағында ұстаздар қауымына роботтарды жасау концепциясы мен әдістемесінің жаңа жиынтығын таныстырды. Технологиялар дамыған сайын, оларды да құрастыру әдісі де өзгеріп отыратыны анық. Светлана Шиповская сол әдістерді жас инженерлерге тиімді әрі қарапайым тәсілмен үйрету керектігін және атқарылар жұмыс қағаз жүзінде ғана қалмай, практикалық тұрғыда да іске асқаны маңызды екенін атап өтті. Современная образовательная парадигма 21 века. 21-ші ғасырдың заманауи білім беру парадигмасы білім беру жүйесіне деген көзқарасты түбегейлі өзгертеді. Өткен уақытта адамды қоғамға қызмет жасау үшін оқытса, ал қазіргі уақытта адам өзін тұлға ретінде қалыптастыру үшін оқиды. Технология әлемінің жаңа қырлары ашылған сайын біздің балаларымыз да оған қызығады және сол қызығушылықты пайдаланып, оларға бәрін практикалық тұрғыда үйрету мүмкіндігі туады. Сонымен қатар, шеберлік сабағында жаңа үлгідегі балалар орталығының жобасы да таныстырылды. Ол орталықтың негізгі мақсаты бәсекеге қабілетті, өресі жоғары, жаңа технологияларды игере алатын және ойлап тапқыш болашақ ұрпақты тәрбиелеп шығару. Яғни, әлемнің даму үдерісін солардың қолына сеніп тапсыру үшін қажырлы еңбек жасау керек. Жобаны таныстырушының айтуынша, ондай межеге жас инженерлерге өзгеше ойлауға үйрету арқылы ғана жетуге болады. Ал дәрісті тыңдаған ұстаздар осындай тәжірибе алмасулардың керек екенін атап өтті. Өйткені біз осы тәжірибе алмасу барысында осындай фестиваль аясында біз өте көп өзімізге алып түйетін дүниеміз өте көп. Және оны біз оқушыларға жеткізуге тырысып жатырмыз. Светлана Шиповскаяның іссапары қаламызда өтетін 4-ші Рабаленд халықаралық роботтар көрмесіне тұспа-тұс келіп отыр. Ол көрмеде жас инженерлер құрастырған роботтар жұрт назарына ұсынылмақшы. Ерік Нарын, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда медицина университетінің бір түлегіне үш бірдей бос жұмыс орнынан келеді. Еңбек жәрменкесінде осындай сұраныс болды. Түлектерге республиканың түкпір-түкпірінен жұмыс ұсынылып, олармен келісім шартқа қол қойылды. Бұдан бөлек, олар жас мамандарға арналған қосымша жеңілдіктермен танысу мүмкіндігіне ие болды. Анар Шагирова болашақ терапевт. 7-ші курс студенті өзінің еңбек жолын ауылда бастауды жоспарлап отыр. Бүгінгі жәрменкеде Анар жұмыс берушілермен кездесіп, өзін қызықтырған барлық ақпаратты алды. Қостанай облысы Затабол ауылымен келісім шартқа тұрдым. Жұмыс берушімен келісіп, болашақ жұмыс істейтін орнымды білдім. Жас маманға жасалатын жағдайларды білдім. Затабол ауылы жас маманға тұрғын үймен қамтамасыз етеміз деді. Ауылдық деңгейдегі медициналық мекемеде жұмыс
істеуге өте қуаныштымын. Өзімнің оқыған білімімді тәжірибе жүзінде жақсы деңгейде көрсетемін деп үміттенемін. Жыл сайын ұйымдастырылатын бос жұмыс орындар жәрмеңкесіне республиканың түкпір-түкпірінен жұмыс ұсынушылар келді. Мысалы, Жанарқа ауданының Қызылжар кентіне педиатрия дәрігері мен акушер-гинеколог маманы қажет. Ауыл әкімі Рымбай Балкенов мұндай жәрмеңкелердің дәстүрлі түрде өтіп отырғаны жақсы дейді. Дәрігерлер келу үшін біздің кент бүгін барлық жағдайын жасады. Онда үш бөлмелі екі пәтер бүкіл жиһазменен барлық жағдайменен орталықтандырылған жылуменен қамтамасыз етіледі. Келген маман кіреді де сонда тұрып жұмыс істей береді, ештеңе алам, әкелем, көшіп келем демейді. Одан бөлек жергілікті қоғамдастықтың келісімімен сол келген маманға бір реттік кент атынан көмек ретінде 500 мың теңгедей қаржылай көмек көрсетеміз. Одан кейін де ол азамат өне бойы назарымызда сол кісінің жағдайын жасауға мүмкіндігі үші барлығыды жасаймыз. Бос орындар жәрмеңкесі болашақ мамандарға мол мүмкіндік ашпақ. Себебі басты мақсат интернатурадағы терапевтер, хирургтер, жалпы практикалық және тіс дәрігерлерін мақсатты дайындау үшін үш жақты шарт жасасу. Сондай ақ фармация, мергерісі, қоғамдық денсаулық сақтау мамандықтары бойынша осы жылдың түлектерін жұмысқа орналастыру. Бүгінгі таңда акушер-гинеколог, нейрохирургия, неврология және педиатрлар саласындағы дәрігерлер сұранысқа ие. Бұл шараның ең басты мақсаты біздің бітірушілер мен жұмыс берушілер арасында байланыс орнату және биыл 2018 жылы бітіретін бітірушілер жаңағы хирургия, терапия, жалпы дәрігерлік тәжірибе, акушерия және гинекология, стоматология мамандықтары бойынша 2020 жылы бітіретін түлектермен интернатурада мақсатты дайындау үшін келісім шартқа отырады. Және 2018 жылы түлектер ол резидентураның мамандықтары бойынша, және де біздің университеттегі жаңа мамандықтар ол биология, фармация, және де фармацевтикалық өндірістің технологиясы мамандықтары бойынша келісім шартқа жұмысқа орналасуға тұру. Биылғы бос жұмыс орындар жәрмеңкесіне барлық облыстардан дәрігерлік кадрлардағы қажеттілік туралы 3668 өтінім келіп түскен. Сондай ақ ағымдағы жылы бір түлекке келетін бос орындар саны 3-ке тең. Өткен жылы түлектердің 65% жұмысқа кіріссе, ал 22% резидентурада оқуын жалғастырған. Айжарқын Сейсен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал Спасск оқу-жаттығу полигонында снайперлік батальон деп аталатын республикалық жарыс өтті. Ол жерде жауынгерлер әртүрлі қарудан оқ атып, мергендік шеберліктерін сынады. Бұл байқаудың негізгі мақсаты қатардағы әр жауынгерді кез келген оқыс оқиғаға дайындығын тексеру және біліктілік арттыру. Міне осылайша сарбаздар РГД-7, АК-74 және БМП-2 қаруымен оғатып шеберліктерін сынады. Бұл республикалық жарысқа 31-де 775 әскери бөлімнің сарбаздары да қатысты. Өздерінің жинаған тәжірибелерін көрсеткен олар мергендіктермен көзге түсе білген. Аталған әскери бөлімнің сарбаздары бүгінгі додадан жеңіспен ораламыз деген сенімде. Сонда яқ бүгінгі жарыста сенім артып отырған басшыларымыздың сенімін ақтаймыз дейді жауынгерлер. Қаншама дайындалдық. Жақсы үлгі үздік баға көрсетеміз деген ойдамын. Еш қобалжулар жоқ. Дайындық өте жоғары деңгейде. Тек қана өзіміздің еңбегімізді осы күн бойы өткізген еңбегімізді көрсетеміз деген үміттемін. Алдағы мақсат осы жарыста ең үздік батальондар қатарына біріксек деген ойдамыз. Жарысқа мото атқыштар, шабуыл жасағы, жедел шабуыл батальоны, теңіз жаяу әскерлері және танк батальондары қатысты. Бірнеше кезеңнің қорытындысы бойынша қарағандылық мото атқыштар батальоны ерекше көзге түсе білген. Сонымен қатар арқа сарбаздары АК-74 және ЕРГД-7 қарумен оғатып, өз мергендіктерін дәлелдеп, үздік нәтиже көрсеткен. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егерде бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүрсіңіз.